12 жасқа толған балаларға арналған. Қоғамдағы ең маңызды тақырып референдум. Жаңа Қазақстанға жетелейтін тарихи бетбұрыстың мән маңызын талқылаймыз. Хайырлы кеш, көзіқарақты көрермен, арнада ой түрткі ток-шоуы. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Да, сегодня мы будем говорить о самом, наверное, нашумевшей сейчас вот именно теме. Это референдум. Очень много вопросов возникает в обществе, да, если даже некоторые знают, слышат, что такое референдум, но недалеко не все подразумевают, что дальше, да, за этим вот именно референдумом, поэтому стоит идти, не стоит идти. А если я туда пойду, реально ли что-то поменяется? Вот, да, очень много таких вопросов слышим среди населения. И вот сегодня мы пригласили специальных гостей. С ними, я думаю, мы обсудим как раз-таки этот вопрос. Құрметті студия қонақтары, қош келдіңіздер. Алдымен сауалдың кезегін Асқар Аманбайұлы өзіңізден бастайық. Осындай саяси өзгерістерден кейін ертеңгі күні партияның статусы түсіп қалмай ма? Салам алейкум, құрметті көрермендер. Өте орынды сұрақ деп ойлаймын. Неге десең, саяси бәсекелестік болу керек. Президентіміздің ұстанымының басындағы да сол ең басты мақсат саяси бәсекелестік. Саяси бәсекелестікке төзе алмайтын партия, ол біздің қоғамда болмау керек. Сондықтан да ол әртүрлі партиялар қазір өздерінің тіркеулерін жасап жатыр ғой. Тіркеп жатса, саяси додаға Ақ жол партиясының атынан біздер мысалы дайынбыз. Президентім өзі де сол саяси додаға араласпаймын, саяси ешқандай партияда болмаймын. Сол өзгерістердің ең басты нәрсесі, еліміздің бірінші, екінші қанша президенті болса да, ешқандай саяси додаға араласпайтын, сондай саяси додада қатыспайтын нәрселер болады. Содан енді үлгі алып, біздің еліміздің өңірдегі аудандық әкімдер, облыстық әкімдер, қалалық әкімдер, оның орынбасарлары партиялардан шықса, сонда жаңа ғана көзқарас, жаңа өзгеріс болады. Жаңа құрылып атқан Аманат партиясынан да мен соны осы көрермендер арқылы соларға сәлемдеме жеткізгім келеді. Жаңа партия, жаңа құрылып атсыңдар, жаңаша бастаңдар, жаңаша халықтың көңілінен шығыңдар. Административтік ресурс болмасын, саяси додада бәсекелестік болсын, әрбір қандай референдум болсын, әрбір жаңағы сайлау болсын, оған біздің халқымыз қатысын, өзінің үндеуін берсін. Бүкіл саяси нәрсенің барлығы мөлдір болсын. Мен сол партияның атынан мөлдірлікке барлығын шақырамын. Жақсы, референдумды қолдайтын қоғамдық штабтың облыстық филиалы бар ғой, бізде жұмыс істеп жатқан. Солардың жұмысы көңіліңізден шыға ма? Енді оны бар ғой, бүгін таңда күнде өткізіп жатқан референдум емес қой. Ол әртүрлі адам болған жерде әртүрлі көзқарастарда өзгеріп отырады. Бұрынғы референдумның кезіндегі көзқараспен қазіргі қоғамның көзқарасын салыстыруға келмейді. Неге десең, бүгінгі таңда ауылдық жерде, аудандық жерде саяси додаға бәрі дайын деп есептеймін. Қалада үлкен сұрақ бар. Қалада үлкен сұрақ бар. Қалада әртүрлі жан-жақтан келген адам тұрады. Оның ойының барлығы бір жерден жаңағы шықпайды. Сондықтан да жаңағы штабқа, құрылған штабқа осы референдум болсын, осы референдумге көп деген адам қатысын, сол жаңағы дұрыс түрінде өту үшін үлкен акценттердің барлығын қалаға жасау керек. Үгіт насихаттың бәрін қалаға жасау керек. Оны мәжілістің депутатын қуып апарып бір ауылға алдына 30 адам салып қойып, оны түсіндірудің керек жоқ. Ойыңыз түсіндік. Еділ Қонайұлы, Асқар Аманбайұлының пікірімен келісесіз бе? Қазір сіздер енді қоғамдық штабта жұмыс істеп жатырсыздар ғой. Қандай нәтиже бар? Әдеттегідей ауылдық жерлердегі халқымыз белсенді болып келеді референдумға, басқа да сайлау түріне. Және де облыстық штаб бар, мысалы одан бөлек қалалық штаб бар, республикалық штаб бар жұмыс істеп жатқан осы өңірде. Және әр партияның жанында тағыдай, мысалы Аманат партияның жанында өзінің штабы бар. Сол облыстық тек штабтың мүшесі 40-тан астам адам бар, әртүрлі саладағы. Мысалы өз басымыз, біз жастардың өкілінен ретінде қатысуамыз, және ешқандай мемлекеттік қызметте емеспіз. Мысалы әртүрлі саладағы адамдар жиналып,
біз өз аудиториямызға болашақта болатын референдумның мақсаты, маңызы қандай екен, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл шектік мерзімге дейін жалғаса береді. Менің ойымша бұл өте жоспарлы және бір айдың ішінде нәтижесін көрсетеді, халықтың бәріне де хабар жетеді. Кем дегенде мына Каспи қосымшасы арқылы адамдардың хабардар болып жатыр да, референдум болатын туралы. Сол себепті референдум болатын туралы бәрін хабардары бар. Енді қалай дауыс беру әрбір адам өз еркінде. Түсіндірме жұмыстары барысында неге тоқталып жатырсыздар? Қандай бағыттарды қамтып жатырсыздар? Негізгі 5 бағыт қой ендігі. Енді біздің негізгі мақсатымыз бұл референдум болатын туралы және оған қатысу керек екені. Себебі соңғы рет 27 жыл болған нәрсе болашақта енді қашан болатын белгісіз. Бұл әрбір осы Қазақстанда тұрып жатқан азаматтың болашақ тағдырына әсер ететін болайын деп жатқан үлкен іс-шара. Енді соның маңыздылығын түсініп, ешкім бейжай қалмай референдумге келіп, өзін дауысын, пікірін білдіру керек. Ал қалай білдіреді, олар өз еркінде. Біз тек сұрақтары болып жатса ғана жауап береміз. Міне, мынадай өзгерістер болуы мүмкін, және осындай Қазақстанда болашақта жоспарлар бар деп президенттің тапсырмасы бойынша. Хорошо, сейчас вот мы сейчас говорим то, что вот референдум, ее значимость, то, что нужно. А вот а для чего, зачем каждому гражданину вообще нужно идти на референдум? Вот ваше мнение, Тутугли Жақсыбаевна. Ну, добрый день. Конечно, вот я в республиканском штабе, и мы ходим, объясняем поправки в референдум. И очень много вопросов, которые касаются, а что так быстро? Да. Вот, что так быстро? Я объясняю, что это не быстро. Вообще, все поправки, которые, 33 поправки вошли, 33 статьи, которые вошли в поправку в Конституции, 16, это очень большой кропотливый труд. Объясню, откуда. На протяжении, я являюсь членом Национального совета общественного доверия. У нас есть 4 направления. И одно из направлений – это политреформы. И на протяжении 2 лет ребята собирали рекомендации. В этот в реформы по политической системе входит Айман Умарова, известный адвокат, Женя Турмагомбетова по правам человека, Марат Баширов, который 30 лет говорил, что надо менять Конституцию. Он за 30 лет не был услышан никем. И только его 16 рекомендаций вошли в поправки Конституции. Это говорит о том, что проведена огромнейшая аналитическая работа, и это все желания непосредственно общества. И говорить, что оно в один момент объявили референдум, и мы пошли на референдум, это, ну, необоснованно и глупо. Еще хочу сказать, что вот из этих 16 поправок, это те поправки, которые будут влиять на качественно новый уровень жизни. Вот эти 16, вот, дай Аллах жаса, вот, бесіншіма, этот, маусымгын референдум нагейн, Аль жирма за конкрет. Вот согласно этих поправок еще 20 законов будут. Вот, ну, к примеру, как не может не повлиять на качество жизни то, что касается земли? Или как может не повлиять на качество жизни Конституционный суд? Или уполномоченный по правам человека? Я не говорю про то, что сейчас депутатов можно будет отозвать. Избиратель может отозвать, потому что, ну, неэффективен депутат. Татьяна Жақсыбаевна, вы сейчас сказали, что это все было согласовано с обществом. Каким образом? С каким обществом? Когда это происходило? Я вам могу сказать. На протяжении 2 лет Национальный совет общественного доверия работал по теме, каждый работал в своем направлении. А, то есть вы хотите сказать, что это не было таким вот спонтанным решением? Это не было спонтанным решением. Я вот объясняю, что за 2 года 16 рекомендаций из 16 поправок предложил только Баширов Марат. И его поправки вошли. Из 33 16 поправок это то, что сделало общество, кого я знаю вот лично, вот с Национального совета. А были другие площадки диалоговые, которые тоже внесли рекомендации. И поэтому говорить, что это вот одномоментно решилось, это, ну,
Абсурд. Но интересно, все-таки в среди населения все-таки складывается то, что это вот, ну, особо с ними не согласовывали. Кстати, я читала еще в социальных сетях, такое есть мнение относительно того, что почему о значимости референдума рекламируют якобы блогеры, тиктокеры, которые в этом, к сожалению, вообще даже не разбираются. Почему активно не проводят такую пропаганду люди с опытом, юристы, адвокаты, так сказать? Вы знаете, я тут хочу еще дополнить одно. Что вот говорят там, ну, никто же не знает, что делается, вот рабочий орган там, допустим, тоже министерство, как они разрабатывают законы, те же ассоциации, как они выходят на рабочий орган и говорят, что вот эту поправку надо внести. Это все проходит кулуарно. Мы каждый день живем своей жизнью и не знаем, что там делается. К примеру, каждый выполняет свою работу. Но то, что касается... Народ не знает, я не соглашусь. У нас время другое, и мы должны быть, ну, кузым саших полугерек, да? И я хочу сказать, что, конечно, глава государства, он мог это пропустить через парламент. Как 4 раза у нас изменения в Конституцию прошли. Это мог был быть 5-й раз. Но я вот сама лично воспринимаю, что это аванс доверия президента к населению. Очень много за 2 года политических реформ. 4 политические реформы президент ввел. Это, который влияет на социальный уровень населения. Вы сами видите, да? Дали политическую волю многим партиям. Ну, что скрывать? Этого, ну, давно не было и никогда не было бы. И он почему провел через референдум? Я так думаю, это мое субъективное мнение. Он хотел посмотреть, вот как народ. И, наверное, больше выразить... Ну, вызвать сознание у людей, что это осознанный выбор, пойти и проголосовать. Поэтому я вот сама для себя считаю, что это аванс доверия президента своему народу. Но ведь у народа все-таки свое тоже мнение, потому что, когда мы проводим опросы среди населения, пойдете ли вы на референдум, да, многие говорят, а что такое референдум? Ну, вернемся еще к этому вопросу. Опять же, вот вы говорите, тиктокеры, блогеры, это же тоже часть нашего общества. Да? Почему мы из этого всего... Всегда хотим сделать обрыдло, да? Да нет. Это современные инструментарии. Да, может быть, не того качественного контента, который мы ожидаем или наше общество ожидает. И они хороший инфоповод находят, то, что обсуждается сегодня. Да? Если бы people не хавал бы, вы же телевизионщик, вы же понимаете, да? Все активные гражданские позиции люди, все в эфир попасть не могут. Он суженный и ограниченный, и не все разъяснить там ту или иную позицию не смогут. Вот нас сидят в этой студии, там, допустим, 8 человек. Когда мы последний раз в этой студии были, да, условно скажем. Да. Да, у нас есть много чего сказать. Но есть много чего сказать. Поэтому соцсети открыты. Это есть один из инструментариев. Это как один из инструментов. Инструментов же этот. И как бы референдум не транслировался через... Разные инструменты, лишь бы доводился до всеобщего населения. Я хочу здесь слово дать вот представительнице молодежи, студентка, да, Ружан. Скажи, пожалуйста, ты сама как вообще услышала про референдум? В университете или в социальных сетях? Как ты вообще в целом это восприняла? Мен өзім әлеуметтік желіден көрдім. Бірақ бұл жердегі жаңа айтып жатсыздар ғой, тиктокерлер, блогерлер көбірек референдум туралы айтады. Иә, бір жағынан оларға ол хайп шығар, иә, қазіргі тілмен айтқанда. Бірақ менің ойымша мінбердегілердің негізгі қателігі сода. Халықпен байланыс, әлеуметтік желі. Әлеуметтік желілерін олар дұрыс жағынан пайдаланбайды деген ойдамын. Себебі, халық қазір барлығы әлеуметтік желіде, әлеуметтік желі арқылы тек қана Facebook емес, Instagram желісі бар, тағы да басқа желілер бар. Желілер арқылы халықпен үнемі байланыс жасап отыру керек. Сол арқылы халықтың ойын, пікірін, халық не сұрайды, соны біле алады. Біле алғаннан кейін осындай ойға тұжырымға келеді. Референдумге келетін болсақ, мен өзім барғым келеді. Бару керек деп ойлаймын, бірақ көбісінің неліктен референдум не ол білмеу себебі оны research, яғни қабылдамау, іздемегендігі, іздеу керек үнемі. Референдумы бұл біздің еліміз ба, еліміз туралы саясатында не болып жатыр, әрбір азаматты, Қазақстан азаматын үнемі бір алаңдату керек, елде не болып жатыр. Оны алаңдату керек. Сондықтан әрбір студентке, әрбір Қазақстан азаматына үнемі саясатта елде не болып жатқанын
білу қажет деп ойлаймын. Сен айналаңдағы студенттерің, достарың солай сен сияқты ізденеді ме? Иә, әрине ізденеді. Ізденеді. Дұрыс жолда жүрсің ғой. Тек қана қазіргі жастарды ойлайды, ештеңе қарамайды, саясатқа араласпайды. Қазіргі жастар білгісі келеді, керісінше. Олардың қолынан келмеді ме, олар жаңа нәрсе бастайды. Білгісі кеп тұрады. Білгісі келетін жастарды төпелемей кішкене белін болып тарту керек деп ойлаймын. Жақсы, Гүлдана, бағана Тәттігүл Жақсыбайқызы айтқандай, шынымен де көптің көкейінде бұл тарихи процесс жедел жүріп жатқан жоқ па деген күмән бар. Ендеше осының тарихи маңызына тоқталайықшы. Мұхтар Орынбасарұлы, сіз айтыңызшы, бұл референдумның тарихи маңызы қандай? Әрине, бұл қай мемлекеттің болмасын, тарихындағы үлкен бұл саяси маңызы бар оқиға деп білеміз. Себебі біз тарихтан қарайтын болсақ, референдум өткен мемлекеттердің барлығында бұл үлкен ұлы өзгерістер күтіп тұрады. Сол тәрізді біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың осы батыл қадамға баруы жаңағы айтылғандай кеше ғана болып пайда болған жоқ. Ол идея бұрыннан мына кәсіби біздің тұрғыдағы заңгерлер жаңағы Марат Баширов бастаған айтып отырған бұның барлығын осы уақытқа шейін дайындап әкелді. Мынау еститін үкіметтің халықтың талап тілектерін ол ескеріп барып жаңағы өзгерістерге қарай дайындады деп ойлаймыз. Ал шындығында енді біз осы мемлекетте өмір сүріп, осы ғасырда өмір сүріп, осы референдум не екенін біліп, оны санамыздан өткізіп, оны талдап, оның бару қажеттілігін, оған өзіміздің үнімізді қосу қажеттілігін білмесек, ол не үшін өмір сүреміз? Әрине, үлкен оның қажеттілігі бар. Себебі қазір жаңа Қазақстан құрамыз деп ұрандатып жүрік қой. Ол құру жайдан жай емес қой. Ана сахнаға шығып ән жыра салу емес, бір би билеу емес қой. Оның барлығын нормативті заң актілерімен бекітіп отырып, халықтың әл ауқатын арттыру, әлеуметтік жағынан қолдау, әділдік деген мәселе, мысалы мынау президенттің өзінің қазір биліктен шектеніс биліктің барлығын азайту, парламентке көбірек билік беру, жаңа айтқан жаңа партиялардың жұмысын талдау, бәсекелестікке қабілетті ортаға шығарып, қай партия халықпен жұмыс істей алады, соны алға қарай мысалға. Бұның барлығы өзі таңдайды. Әрине, мынау бес басым бағытта көрсетілген біреу болса, ал біз жаңа жатып алып сынай беретін болсақ, ол ештеме шықпайды. Керісінше біз ұсынысын білдіруіміз керек. Жаңа өзгерістердің бәрі ұсыныстан туған деп есептейміз. Ұсыныс болмаса қайда? Тек ана былай екен, мынау былай екен деп сынай беруге болмайды. Сынадыңыз ба? Сіз енді шешу жолын айтуыңыз керек. Сонда ғана біздің кішкене алға қарай жылжуымыз болады деп білеміз. Өзіңіз де жастармен көптеп жұмыс істейсіз ғой. Аружан Қартбайқызы айтқандай, жастар шынымен де басқалай көзқараста ма? Немесе оның да бір айтылмаған жақтары бар шығар? Шындығында қазір уақыттың ағымына қарай жастардың қазір белсенді. Оны айтуға болмайды. Жастар қазір ай қарап жүр деп. Қазір бар жастар ізденіп, мына әлеуметтік желі бар. Ақпарат толқыны көп қой. Соның ішінде әрине оның керектерін алатыны бар, алмайтыны бар. Жаңа ізденістің арқасында бір нәтиже жететініміз айқын қой. Жастар қазір Аллаға шүкір өз керектерін алып, сол алдына мақсат қойып, біз алда қалай жылжимыз деген мәселе бойынша өздерінің отырған ортасында, біздің мысалы университетте үлкен-үлкен жастардың арасында өздерінің топтары бар. Осымен айналысып жүрген пікірталас, оған әрине сырттан әсерудің қажеті жоқ. Өздерінің бір шешімге келіп, жаңа Аружан айтып отыр, шындығында ізденістің арқасында ғана белгілі бір нәтижеге күтуге болады. Понятно, основные ме? Хорошо. Мысалы мына референдумда біз қазір сіз айтып тұрсыз ғой, халық біле ме, қалай халық деп ше. Мына референдумде қазір біз мысалы түсініктеме жұмысын жүргізіп жүрміз ғой. Сосын халықтан қандай сұрақ түсіп, сол сұрақтарды жинап, нақты біз Астанаға жіберіп жатырмыз. Неге десең, өзгеріс енгізілген кезде сол заңға мына сұрақтары я ұсыныстары кіреді деп ойдамыз. Неге десең, ол бәрі аналитический жұмыс. Біз білеміз ғой, уже 33 статьяға. Жоқ, ол изменение. Ол изменениеден кейін сосын тағы заң кіреді ғой. 20 заң, кем дегенде 20 заң кіреді. Кем дегенде. Кем дегенде. Важно понимать, что этим не может это не ограничить. Это не ограничить, поэтому сейчас у нас обратная связь. Вот когда мы идем за разъяснениями по референдуму, спрашиваем, какие вопросы. Это вопросы языка, там земли, еще что-то. Мы все это записываем и отправляем в Астану, в республиканский штаб. И когда потом будут формироваться законы в связи с изменением в Конституции, вот эти запросы населения, я думаю, что они будут входить туда. Потому что просто так это не делалось бы. Судьямызға Ақтөбе облысы мәслихат депутаты Ақын Жұлдыз Қазиханқызы келіп отыр. Қазіргі таңда облыс мәслихат депутаттары қандай жұмыстармен айналысып жатыр?
Енді біздер Аманат партиясынан болғаннан кейін, Аманат партиясының жанынан облыстық штаб құрылды. Сол облыстық штабтың құрамында облыстық мәслихаттың депутаттарының барлығы елді мекендерді аралап, оның ішінде жаңа жас бала айтып отыр. Енді жастар қазіргі уақытта барлығын білет, белсенді дегенмен, мысал үшін, кеше ғана мен Астана сауда үйінің ұжымымен кездестім. Референдум туралы жалпыламан саяси науқанға айналып кетпесінші деп айтып еді. Дәл солай саяси науқанға айналып кетті. Бәрі ел біледі, бірақ нақты қандай жобалар, қандай заң жобаларына өзгерістер енгізіп жатыр. Оның ішінде не бар, білмейді халық. Мен кеше ғана өзім куә болдым Астана сауда үйінде. Яғни бұл жердегі жаңағы жұмыс басшылық бар шығар, уақыттың тапшылығы бар шығар. Бұл облыстық штабтың жалпы ол жаңағы Аманат партиясы болмасын, жаңағы зиялы қауым өкілдері болмасын, қоғамдық кеңес болмасын, жалпы кім елді мекендерді аралап референдум туралы ақпарат беріп жүр, бұл өте дұрыс деп ойлаймын. Себебі бұл жаңағы халықтың осы сауатты түрде референдум туралы ақпарат алуына, қол жеткізуіне ақпаратқа мүмкіндік береді. Жаңағы кеше мысалы Астана сауда үйіндегілердің барлығы ойлайды екен, тіл туралы заң осы референдумға кіріп жатты деп, ресми тілде орыс тілін алып тастайды деп. Сол жерде кәдімгідей ана өзге ұлт өкілдері мен қазақтардың арасында кәдімгідей ол өзге ұлт өкілдерін жаңағыдай мына кісілер бермейді референдумға барып дауыс деп біреу үшін шешім қабылдап жатқан жағдайларды кездестірдік. Сол жерде біздер түсіндіріп айттық, бұл референдумға тіл туралы заңда ешқандай өзгеріс жоқ екен. Бұл жерде тек қана саяси құқықтық реформалар өзгереді, бірақ бұл саяси құқықтық реформалардың алдағы уақытта әлеуметтік экономикалық жағынан елімізді көтеруге пайдасы бар екен түсіндірген кезде барып, оларда жалпы өзге ұлт өкілдерінде болсын, жалпы барлығымыз бір Қазақстан шаңырағының астында тұрып жатқандықтан қазақстандықтардың барлығында ана референдумда өзгерістерді түсіндіріп айтқаннан кейін бір жылы үміт байқайсың. Здесь хочется отметить, да, это хорошо, что вы, например, объяснили, да, вовремя данную ситуацию. Есть же, например, ну, немало, наверное, случаев, когда до людей просто не доходит. Вот в этой связи мне хотелось бы узнать мнение экспертов, как вы думаете, здесь в чем проблема? То, что государственные органы, так сказать, плохо работают, то, что не доносится, либо народ сам не находится в поиске немного далек. Андрей Викторович, вы как считаете? Ну, во-первых, я хочу просто вот, продолжая обсуждение, сказать о том, что вот этот референдум, он сейчас, наоборот, как раз-таки очень логичный и естественное продолжение. Вот если вспомнить, когда Токаев был избран президентом, он сразу такую начал программу, она называлась «Аманат». То есть там был отдельный ресурс, куда все, всему населению предлагалось присылать свои предложения. И я в том числе, и наши коллеги туда присылали предложения, там порядка 20 тысяч предложений было собрано на этом ресурсе. Следующим этапом было вот как раз создание НСОД, Национального совета, да, который тоже собирал и объединял все самые важные, интересные предложения. И вот сейчас, если посмотреть, то в совокупности можно сказать, что все политические вопросы, которые задает население, они все там есть. Все население об этом давным-давно говорит и прочее. Второе. Это переход на одномандатные округа, чтобы можно было выбирать депутатов парламента лично, а не просто выбираем партию, а партия ставит неизвестно кого. Да, ведь да, сейчас смешанная система, партийные тоже списки остаются, потому что партии тоже нужны. Это тоже был давным-давно запрос населения. Потом давным-давно был запрос на конкуренцию, межпартийную конкуренцию. Потому что межпартийная конкуренция, вообще как любая конкуренция, она всегда заставляет людей двигаться, заставляет в каждом проявлять все свои самые сильные качества. Это конкурирование и людей, и конкурирование мнений, конкурирование идей. Это тоже был запрос, и сейчас в Конституции это в изменениях явно отражено. Потом такой пункт, о котором тоже, ну, думаю, все говорят и на кухнях, и везде. Это подход к тому, как назначается каким области. Вот сейчас в этих поправках теперь президент предлагает два и более варианта. Альтернативы. Может быть, больше, да, предложить? Может быть, больше, конечно. Соответственно, это уже потенциальные кандидаты. И голосуют все депутаты всех уровней маслихатов. Да. То есть это не только тогда область, да, я чуть перебила. Да. Соответственно, эти два потенциальные кандидата, они уже начинают конкурировать друг с другом. Каждый будет делать программу. Я, например, для области это сделаю, я сделаю то, если их будет два и более. Уже можно выбирать, и теперь местные ребята, а не кто-то сверху, да, будет выбирать, кто из вот этих потенциальных кандидатов наиболее интересный, его программа интересна. И, соответственно, с него потом можно будет спросить, вот была твоя программа,
который ты предлагал, где действия. То есть это совсем новый механизм фактически. Вот вы сейчас обозначили основные, но все-таки в социальных сетях все-таки чаще всего обсуждается то, что близкие родственники президента не могут занимать высокие политические должности. Да, да? Это про суперпрезидентство, которое я говорил. Это, на самом деле это и есть часть, которую я называю суперпрезидентство. Суперпрезидентство это что подразумевает? Сверхбольшие возможности для него самого, сверхбольшие возможности для его семьи. И сейчас это, кстати, не часто в истории, когда действующий президент самостоятельно снимает себя, снимает своих родственников все полномочия. Так бывает в истории не часто. И это тоже такой важный момент. Но в конце концов, ну, на мой взгляд, для меня лично, самым важным является то, что в этот раз, впервые за 27 лет, начали спрашивать мнение. Я вообще хотел бы, чтобы больше Конституцию никогда не меняли без нашего мнения. И это такой, такой шаг, на который, конечно, мы все должны отреагировать обратной связью. Обратная связь какая правильная? Это показать, да, мы хотим давать мнение. Ну, мы, или да, или нет, но мы хотим, чтобы у нас спрашивали мнение, и у нас есть мнение. Угу. И вот этот вот шаг один из самых важных во всем этих процессах, которые происходят. Но надо понимать, что изменение Конституции, Конституция это ядро всей правовой системы, но это совсем не конец, а наоборот, это начало для дальнейшей трансформации, потому что многие изменения невозможно сделать, угу. пока Конституция не позволяет это делать. Угу. Можно я дополню, угу. что вот по поводу суперпрезидентской, то, что он отказался от своих полномочий, вот это войдет в Конституцию, и последующие президенты, они будут ориентироваться на эту конституцию. Вы понимаете? Mm-hmm. Он не только себя лишил, он лишил, что в дальнейшем все президенты, они были ограничены, вот, ну, скажем так, от соблазна. Ну и то, что mm-hmm. президент не является членом какой-либо из партии, да? Да. В этот момент, Нурбуат, своего, да, позволения, mm-hmm. немного момент такой, да, будут внесены изменения в 33 статьи, но опять-таки также обсуждаемый вопрос, то, что при голосовании дается, по-моему, выбор только «да», то есть или нет, да? То есть некоторые среди населения говорят, почему, например, не дают возможность рассматривать каждый пункт отдельно. Как можем это прокомментировать? Деле, на самом деле, вообще организация любого референдума или выбора имеет технические возможности. Мы на сегодняшний день говорим, да, вот сжато. Если те люди, которые в общественной жизни задействованы, мы понимаем, что эта работа ведется там 2 года, да? Не менее 2 года эта работа ведется. Вы со своей позиции говорите, да, не совсем это. Люди считают, что мы вот сейчас решили на скорую руку это сделать. Нет. А я говорю то, что говорят люди. Да, понятно. Вы тоже выражаете мнение. Если мы все 33 пункта будем этот, сам процесс референдума затянется на неделю. И это перестанет волновать наше население и... Ну, зачем он там целыми неделями будет очередь ждать, когда он может просто не пойти? Это пример международной практики, да, нет? Да, нет. И вопрос в том, что мы, все юристы, все депутаты Мажлиса, Сената, все общественники пришли к одному выводу и мнению, что весь пакет голосования будет упакован, да или нет, упакован. Тогда... Активность будет большая. Самое главное на сегодняшний день это активность, чтобы каждый пришел и выразил свое мнение. Референдум состоится тогда, когда каждый из нас, наши близкие, родные придут на референдум и проголосуют. И по подсчетам этих голосов будет ясно, референдум состоялся или референдум не состоялся. То есть мы возвращаемся в те 30 лет, как мы жили. Или мы хотим нового Казахстана и Второй Республики? Об этом позже поговорим. Ойымыз түсіндік. Ортамызда философия ғылымының кандидаты Үмбетхан Қуандықұлы келіп отыр. Біз референдум дегенде оның саяси, тарихи маңызын ашып айтамыз. Бірақ философиялық маңызына ешқашан тоқталған емеспіз. Немесе осындай саяси күрделі кезеңде философтар, өңірлік философтар немен айналысып жүр? Енді мен екі мәселені айтқым келеді. Біз енді айтып атымыз ғой, жаңа Қазақстан, жаңашылдық деп, әрине оның барлығы дұрыс. Біз осыған дайынбыз ба мәселе? Халық қаншалықты дайын? Біздің билік осыны қаншалықты қалай жүзеге асырады деген міндеттер бар, мәселелер бар. Енді көреміз алда. Осы қалай болады шынымен де. Енді түсіндіру жұмыстарын жазып атырмын, айтып атырмын.
енді өзімнің пікірімді білдірдім. Бұл қалай болу керек? Ең басты мәселе ол ұлттық мүдде болу керек, елдің мүддесі болу керек. Екінші мәселе біздің артымыздан жастар өсіп жатыр. Енді біз жастардың ішінде жүрміз ғой. Ол жастар мына жағымпаздық дейміз, екі жүзділік дейміз, сондай бір кертартпа мінездер бар ғой жалпы кейде қоғамда. Ондайды олар қабылдамайды, менің байқауымша. Енді сол болса мемлекет сол жастарға ғой енді болашақ. Сол себептен мен ойлаймын, осы билік, президент осының барлығын ойлап, біз осы болашаққа уақыттың талабына сай, өсіп жатқан ұрпақтың талғамына сай біз мемлекетті табыстауымыз керек. Бұл осы бірінші бастама. Бұның философиялық мәнін мен осы деп ойлаймын. Менің ойым осы. Жұлдыз Қазиханқызы, бағана бір сөзіңізде қазір көбісі референдумды насихаттап жүр, бірақ оның ішінде қандай мәселелер көтерілген, оған жай-жапсарына негізгі тоқталып жүрген жоқ деп айтып қалдыңыз. Ал сіз өзіңіз көп жылдан бері мәселе міне әйелдер мәселесімен айналысып жүрсіз ғой. Осы референдумда әйелдерге қатысты, әйел азаматтарымызға оның құқықтарына қатысты қандай мәселелер айтылған? Жалпы әйелдерге қатысты біз кеше ғана осы мәселемен облыс әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссиямен Мұғалжар ауданында болдық. Ол жерде де ауылдың ауданның әйелдерімен кездесіп әйел және мансап тақырыбында семинар өткіздік және осы референдумның маңыздылығы туралы тоқталдық. Енді бұл жерде әйелдерге қатысты біздегі басты мәселе бұл отбасылық зорлық-зомбылық болып отыр. Қазір әлеуметтік жерде де бұл тақырып өте кең талқыланады. Себебі отбасылық зорлық-зомбылықты екі әйелдің біреуі айта бермейді. Өзінің құрбысына немесе ата-анасына айтуға қысылады. Ауылдық жерлерде ол кәдімгідей проблема. Сондықтан бұл жаңағы әйелдер отбасы және неке заңнамасына негізінен өзгерістерде бұл жаңағы отбасылық зорлық-зомбылыққа қатысты профилактикалық шараларда өзгерістер бар. Оның ішінде өткен жолда айтып өттім мен жаңағы қазіргі жастар ресурстық орталығының базасында отбасын қолдау орталығын құру бар. Бұл отбасын қолдау орталығы бұл кризистік центрге жатпайды. Бұл кәдімгі жаңағы әйел адам отбасынан зорлық-зомбылық көрген кезде сол бала шағасымен сол отбасы қолдау орталығынан бір айдан алты айға дейін жаңағы пана таба алады. Одан бөлек жаңағы бұрын жұмыс берушілер ондай зорлық-зомбылыққа ешқандай қатысы жоқ сияқты болып қаралатын. Ал қазіргі соңғы заңнама бойынша жұмыс беруші егер де өзінің қарамағындағы жұмысшының отбасында сондай зорлық-зомбылыққа қатысты қандай да бір мәселе орын алып жатқан жағдайда сол әйел адамға немесе сол балаға жаңағыдай жұмыс жасап жүрген қарамағындағы жұмысшыға бір айға дейін ақысыз еңбек демалысын береді. Осындай жаңа заңнамада бірнеше өзгерістер бар әйелдерге қатысты. Енді біз референдум тақырыбын талқылаған кезде кешегі жаңағы әйелдермен өткен семинарда да осындай әйел адамдардың ой пікірлерін біліп бізде облыс әкім жанындағы комиссия мүшелері ұлттық комиссияға жолдап жатырмыз. Керіп байланыстарды бізге жасалған әйел адамдардан. Себебі бұның енді бұл референдумға кірмегенмен де ол ұлттық комиссияның қолында көптеген құзыреттіліктер бар. Сондықтан ол кісілер әйел адамдардан, соның ішінде ауыл әйелдерінен көбірек кері байланыс алып бізге жолдаңыздар деді. Қазір біз осындай шаруалармен айналысып жатырмыз. Ауыржан Қартбайқызы, бағана сіз де бір сөзіңізде жастардың референдумнан хабарсыз екендігін тіліңізге тиек еттіңіз. Неліктен деп ойлайсыз? Сонда бұл жерде жастар мен қоғам белсенділерінің арасында байланыс жоқ па, немесе басқалай себептері бар ма? Біріншіден, қазіргі жастардың көбісі саясатқа араласпайтын да жастардың бір бөлігі бар. Саясатқа қызығатын адамдардың да бөлігі бар. Ал мүлдем саясатқа ешқандай қатысым жоқ, саясатқа мен араласпаймын дейтін жас деген ойдағы, деген түсініктегі жастар да бар. Негізгі қателік деп айтсам қалай болады екен? Қателік шығар. Себебі жас болып өзінің мысалға біздің елдің депутаттарына тіркеліп, әр қайсысы қандай ойда, не деп жатыр? Соны іздеу керек, қадағалау керек, ой елегіне өткізу керек, өзіндік ой тұжырымы болу керек. Негізгі байланыс бар, бірақ барлық жастарда емес, тек бір бөлігінде ғана. Сол қиын. Барлық жастардың барлығын қамту үшін әлеуметтік желілерін қолдану керек, мінбердегілер. Және қызықтыра алу үшін осы тиктокер, блогерлер кішкене болсын саяси, мәдени білімі болу керек. Сәл-сәл болсын. Негізгі іргетасы ең болмасын, қалануы керек деген.
Яхса. Косатын бар еді. Неге десең, әрбір референдумның өзінің уақыты бар. Мына жастардың дұрыс жетпей қалуына тағы бір себептер болуы мүмкін. Неге десең, осы уақытта барлығы сессия тапсырып жатыр. Осы уақытта түсетін нелерін оқу дайындықтарының барлығын жүргізіп жатыр. Сондықтан да ол қарбалас. Өзіміз бәріміз студент болдық қой. Қалай оқыдық? Сессиядан сессияға шейін оқыдық. Сессияны тапсыратын кезде бәрін тастадық, күндіз-түні оқыдық, әйтеуір тапсырдық деген сияқты. Сол сияқты жастарды бүгінгі таңда жаңағы бәлендей референдум жаңағы миын қозғап тұрған жоқ. Оны алдындағы сессиясын тапсыру керек, басты мақсатынан өту керек. Неге оны ойластырмадық онда? Мына Аружан айтып отқан дұрыс. Себебі біздер мына жастармен қоғамда тікелей жұмыс жасау керек. Мен жалпы байқаймын, біз қайтылады болмасын, белгілі бір бөліктермен ғана жұмыс жасаймыз. Белсенді жастар деп бөліп аламыз да, сол белсенді жастармен жұмыс жасаймыз. Ал ар жағында қоғаммен жұмыс жасау керек. Бірінші, екіншіден жастарды тыңдау керек. Себебі жастарды тыңдау керек. Жастардың ішінде де қандай пікірлер бар, көңіл күй қалай деген сияқты. Осыған бір көңіл бөлінсе, онда жақсы болар еді деп ойлаймын. Жастарды тыңдау дегенде енді олардың азаматтық позициясы қалыптасты ма деген мәселе ғой бұл жерде. Жоқ, енді мысалы кезінде біздің Аласияларды алып қорсақ, олардың бәрі жас болды мысалы. Әлихан Бұхиханов Петербургта орман шаруашылығы институтында оқып жүрген кезде, ол мынау елдің мемлекеттің болашағына қатысты үлкен бастамалар жасаған бала мысалы қарасақ. Сол себептен ол жастардың позициясы бар, қалыптасты. Сенім білдіру керек. Әрине, тыңдау керек. Қандың ортасында қазіргі ордағы кезде бөлек қой. Жоқ, жоқ, ол асқар бір айтып отқан, біздің студент болған кезең мен қазіргі студент болған кезең бөлек. Қазір студенттер ақшаға ағын деген кетіп отыр ғой. Шындығында Мұхамбетхан дұрыс айтып отыр. Азаматтық позицияны жаңа қалып, ол қазір менің ойымша ол барлық мүмкіншілік бар ізденген кісіге. Жаңа Мағжанның айтатыны бар атамыздың. Мен жастарға сенемін. Ол тек айтылып жатқан жоқ қой. Ол сол болашағына үміт күтетін жастарға деп. Оны қазір бір жақты. Сосын жаңа айтқан дұрыс. Ол белсенді топ дейді, басқа топ. Бірнеше категорияға бөлгенде. Енді бәрі 100% жастар жаңағыдай осындай референдум хабары бар деп айтуға мүмкін артықтау шығар. Енді жаңағы осы алдында мақсаты айқын, көзі ашық, көкірегінде сәулесі бар азаматтар бұл жайынан хабардар. Бұған дейін жастарға мүмкіндік бердік. Соңы не болды? Қаңтар оқиғасына апарып соқты. Дүрбелең болып кетуі мүмкін деген қорқыныш қой. Біз қоғам адамда азаматтары болған, қоғам қайраткерлері болғасын, біз жастарды Алланың бізге берген аманаты деп түсінуіміз керек. Неге десең, бір ғана жаңағы Ыбырай Алтынсариннің сол кезде байлардың салып берген жаңағы мектебін салыстырып, Саман үйден қазіргі мектеппен салыстыруға болмайды ғой, заманауи жақта алған. Сонда жаңа Ыбырай Алтынсаринді айтатын көрінеді, мен өзімнің шәкірттеріме қойға шапқан ас қасқырдай шаптым. Ал содан шыққан жаңағы алаш белсенділері бүкіл қазақ еліне әлі мұра болып келатыр. Соның істеп кеткен сол кезде заң құрғандары, математиканы жаңағы тәрбиелегені, басқалардың қазақтың шекараларының барлығын белгілегендері. Бүгін айтып жатырмыз ғой, заманауи Назарбаев бүкіл шекараны белгіледі деп. Ол шекараны сол кезде жаңағы алаштың арыстары бастаған. Содан кейін барып оның ізін қуып, қазір бүгінгі таңда біз өз шекарамызды білеміз деген сияқты. Шегендеп алдық. Еділ Қонайұлы, оқталдыңыз ғой, айтарыңыз бар ма? Мен осы жерде айта кететін сұрақтарға тағы да толықтырайын деп едім. Біріншіден жаңағы жастарға бұйырса енді мүмкіндік беріледі. Мысалы, жастардың бәрі бірдей бір партияға мүшесі немесе биліктің тізгінін ұстағысы келмейді. Өз басымызда сондаймыз. Бірақ біздің де ой пікіріміз бар. Ол ой пікірді жеткізу үшін партия мүшесі болмай-ақ мәслихат болсын, сояққа бір кіруге болады. Енді осындай мүмкіндіктер бар. Және де алдағы референдумда тек екі түрлі жауап болады. Я немесе жоқ деген. 33 рет я, 33 рет жоқ деген болмайды. Сол себепті осы жерде айтылғандай топтама сұрақтар, олар бір-бірімен байланысты. Бұл референдумнан кейін жаңа айтып кеткендей 20-дан астам заң жобасы енгізіледі. Егер оның 33-тен 54 жерінде өзгеріс бар конституцияның, енді соның бір жартысы өзгеріп, жартысы өзгермей қалса, мына заң жобалары өзгермей қалады. Сол себепті әрбір дауыс беретін адам өзі бір шешім қабылдау керек. Жалпы осы өзгерістер болайын деп атқан мен қолдаймын ба, я қолдамаймын ба?
сол шешим бойынша ғана дауыс береді, я немесе жоқ деп. Мы говорили, да, в 33 статье будут вноситься изменения. Татуль Жаксыбаян, вы сказали, да, то, что надеетесь, что, ну, решение президента, да, то, что он отказывается, да, там, от суперпрезидента, мы отказываемся от суперпрезидентской формы, да, а есть ли, как бы, точно мы можем ли быть уверены, что следующий президент, он тоже захочет провести, например, референдум, и вдруг опять-таки снова, например, mm-hmm. изменится переход в суперпрезидентскую? Есть ли гарантия, так сказать? Или у нас есть все-таки как бы какое-то правило, что ну, референдум он должен проводиться там не часто или и так далее. Вот этот момент давайте тоже разъясним. На моей памяти, то, что я читала, было только два референдума в 95-м году, да, о продлении, получается, полномочий Назарбаева. И второе, принимаете Конституцию, да или нет? Основные, вот в 95-м, да? Вот через 27 лет, вот сейчас референдум. Угу. Остальные поправки, они проходили через парламент. Через мажилис. То есть, вот в чем отличие. Да, угу. Вот сейчас вы задаете вопрос, а другой гарантия президент, есть? Да. Ну, гарантии никто не дает. Вы покажите, кто мне в этой жизни даст гарантии. Ага. Но я хочу сказать, что новшества и стандарты определенные этот президент вводит. Вот он ввел сейчас, допустим, вот то, что у нас сейчас будет референдум, теперь придет другой президент. Вот народ, я так думаю, он будет просить не парламентские этот, изменения в Конституцию, а референдум. И мне кажется, знаете, это очень мудрая политика. Она очень. Я представляю, какую ответственность президент взял, когда решил, что будут все изменения по референдуму. Это очень ответственно. Вы понимаете, mm-hmm. что другому президенту будет гораздо сложнее, потому что уже введены какие-то определенные стандарты. Mm-hmm. Что теперь народ уже будет требовать. Сейчас вот мы разъясняем, а придет время, когда народ сам будет говорить, а почему не референдум? А почему мы должны внести Конституцию через мажлис? Так что я думаю, что у нас народ, он вот из каждого делает какой-то опыт, набирается, и у него есть чем сравнить. Вот мы же сравниваем свои 30 лет, к примеру. Вот хотим ли мы дальше жить так? Или хотим поменять? Ну, перечеркивать совсем то, что нет, было, а мы не перечеркиваем. Нельзя. Вот у многих даже вот вопрос, что такое жена Казахстана, что такое новый Казахстан? Это что, как я бы закончилась первая и вторая республика? Нет, я сейчас объясню, самое. Что каждая эпоха... Многие считают, что жена Казахстана, значит, все, мы забыли вот эти все 30 нет. лет. Вот вы тоже мне так задали. Вы понимаете, каждая эпоха чем-то знаменательна, чем-то... Ну, есть какие-то моменты и в исторические, чем мы можем гордиться. Это становление, это нас узнали как Казахстан. За 30 лет много хорошего. Но, ребята, мы не должны так же жить. Mm-hmm. Мы должны кузгарасымыз өзгеру керек. Біз алға талпынуымыз керек. Невозможно все время там, допустим, жить. И вот эти изменения в Конституцию, это новый уровень жизни Казахстана. Сапасы өзгерет қалыптын. Тұрмысы өзгерет. Соны білуіміз керек. Поэтому ол жана Казахстан. Поэтому ол вторая республика. Понимаете? Mm-hmm. Біз дамуымыз керек. Жаңа Қазақстан для меня это новый Казахстан без родственников президента. Честно говорю. Без родственников президента. Предыдущая история первого президента, мне она не совсем никогда не нравилась. И из-за этого произошла в моей стране монополизация. Из-за этого произошло все, что можно было к удорожанию привести. Это из-за того, что родственники президента участвовали в становлении всей государственности, квазигосударственного сектора mm-hmm. в том числе. Сейчас вот, да, вот референдум, реально что-то изменится ли? Вот там есть один пункт, да, то, что теперь недра земли принадлежат mm-hmm. теперь не государству, а народу. Что-то изменится? Что это? День, да, я извиняюсь. Вот касательно, вот самый главный вопрос, почему именно через референдум вот этот вопрос, mm-hmm. спорный вопрос о земле стоит, в том, что в социальных сетях в том числе очень много вопросов, которые говорят, вот эти земли китайцам отдали, это россиянам отдали, это Узбекистану отдали. И вот теперь, если мы хотим какой-то кусок земли куда-то отторгнуть или дать в аренду, или долгосрочную аренду, то мы его должны обязательно провести через общественное слушание и через референдум. Через общественное слушание, да, где или... участвуют участники, члены кто? Да, перечислите. Общество. Да, общество. На сегодняшний день инфраструктурные какие бы ли проекты не проходят, вы же знаете, они все проходят через общественное слушание. Вы в основном вы знаете историю,
по строительству птицефабрики, да, которая два раза не прошла общественное слушание, и сейчас идут слухи, что ему разрешили это строить. Я не знаю. Я в продолжении темы можно это. Вот я недавно ездила в Волгу. Вы знаете, увидела район, на самом деле, столько социально-культурных центров открыли, улицы, дороги заасфальтированы. Уровень жизни совсем другой, чем я там 5 лет тому назад была и сейчас, на самом деле. И мы встречались с крестьянскими хозяйствами. Мы встретились 4 или 5 крестьянских хозяйств, и у всех один вопрос был земли. Потому что хозяйство расширяется, он купил 100 коров, да? Следующий год они уже 200 утрированы. Ему нужно больше пашенных и пастбищных земель. А земли вокруг нет. То есть где-то сажать дальше, ну, это не резон, и потом это, ну, затратно, скажем так. И я, знаете, вот вспомнила, вот ни для кого не секрет, что очень много латифундистов, которые в свое время оренбургские земли забрали, сажают, кустанайские земли, в Астане очень много. И вот что сделал президент? Вот я по поводу 4 реформ, которые он вел. Вы помните, за земли, которые не используются, он вел налог, увеличил в 10 раз. Вот если это было 10 тысяч тенге, он увеличил в 10 раз. То есть, чтобы этим латифундистам, которые имеют огромные площади... Но ничего не делают, да? Да, и ничего не делают, им было невыгодно содержать. И чтобы они могли сами добровольно отдавать эти земли. Отдать всегда легко, забрать сложно. Поэтому, когда мне задали вопрос, а почему недра, земля принадлежат народу, через запятую управляет государство. Ребята, а кто будет управлять? Кто-то должен быть оператором. Исполнительный орган – это местный исполнительный орган – это государство. Кто будет смотреть, используют эти земли или нет? Получится такая ситуация, что мы земли раздадим, то есть, ну, там, по аукциону, по всем процедурам. Но в конечном итоге у нас земли розданы, а освоение, культивации и работы на земле не будут вестись. Поэтому я думаю, что это очень правильно, что запятая управляет народ. А дальше там то, что уже сказал Аскар. Вот, а можно объяснить вот еще проще, да, языком Аскара Мамбаевича, то есть недра земли, в дальнейшем, вот вы сейчас говорили, затронули, да, то, что там земли Китая, туда-сюда и так далее, да. То есть отныне, получается, прежде чем, например, там, отдавать, например, определенную землю для строительства, либо для инвестирования, это будет согласоваться с народом? С народом. Вот смотрите, или представителем народа. Нижняя палата парламента, мажлис парламента, он может эти же законы принимать без референдума. Но они являются представителями народа. Представителями народа. Или на всеобщий референдум, или через мажлис парламента. Жұлдыз Хазиханқызы, шынымен де осы жер мәселесін халық арасында түсінбей жүргендер көп. Сіздер қалай насихаттап жүрсіз? Енді бір жағынан халық тікімі, әлде мемлекет тікімі деп қалады. Жер мәселесі жалпы қазақ үшін өте жанды тақырып деп ойлаймын. Себебі қазақ жаңа ұлтарақтай жерін ақ найзаның күшімен, ақ білектің күшімен қорғап бабаларымыз тастап кеткен. Сондықтан бұл жерде жер мәселесіне келгенде енді референдум деп айтқан кезде алғашында халық өте жаңа жер мәселесіне келген кезде әсіресе өте бір жақсы қабылдады, жылы қабылдады. Дегенмен конституцияны оқыған кезде бұрын жер, оның қойнауындағы жануарлар, өсімдіктер және табиғи ресурстардың барлығы мемлекеттікі деп жазылды. Енді осы соңғы өзгерістермен референдумда жер, оның қойнауындағы жануарлар, өсімдіктер және табиғи ресурстар халықтікі дейді де, бірақ мемлекет оған басқару жүргізе алады жазғы құқығында, және де ол жекеге берілуі мүмкін деген сөздер алынбаған. Осы жағынан халықта көп сұрақтар болады бізде жаңа референдум бойынша неден жаңағыдай барған кезде. Енді бір нәрсе ол ұзақ уақытқа жалға немесе ұзақ уақытқа жерді басқа шетелдіктерге сату керек болатын болса, бұл жағдайда бәрібір мемлекет басқару құқығын жүргізгенменен оның иесі халық болғаннан кейін қайтадан референдум жасап халықтың рұқсатын алмай оны тек жаңа құқығын басқару құқығындамыз деп сатып жіберуі мүмкін емес. Енді ол туралы заңдық тұрғыда заңгерлер тағы да
толық мағлұмат береді деп ойлаймын. Осы сұрақ менің де көкейімде бар негізінен. Жалпы мен ойлаймын, біз 91-ші жылы бізде бұрын тәуелсіз мемлекет болып көрген жоқпыз. Былай қараған кезде бізде ешқандай тәжірибе жоқ. 91-ші жылы біз алдықта саяси сатының қандай жүйе келеді, супер президенттікке дейін жеткізуге дейін біздің халықтың мәдениетінің деңгейі, санасының деңгейі соның барлығын қабылдай берді. Себебі біз тек қана азаттық алғанымызға қуандық, біз мемлекет болдық, соған қуандық. Шекарамыз бар, шегенделген, соған қуандық. Енді біздің қазіргі жағдайда, қазір қоғамда халықтың санасы өсті. Қазіргі қоғамда халық азаматтық қоғамды құруды тек қана сөз жүзінде емес, іс жүзінде құруды талап етіп отыр. Бұл кәдімгі уақыттың да талабы, халықтың да талабы осы референдумның болуын қалап отыр. Сондықтан да бұл референдум, бұл жаңа Қазақстан деп жатырмыз, 30 жылдық тарихымызды жоққа шығара алмаймыз ғой. Дегенмен әділетті Қазақстан деген сөз менің жаныма жақын. Себебі осы уақытқа дейін жаңа квази мемлекеттік секторларда жаңа Асқар Аманбайұлы айтқан сияқты барлық жердегі президенттік жаңағы тума-туыстарының жүру. Енді мысалы Қазақ Ойл сияқты үлкен квази мемлекеттік секторлардың өзінде президенттің тума-туыстары, жақындары жұмыс жасай алмайтыны, бұның өзі халыққа үміт сыйлап отыр да. Себебі бұндай үлкен мемлекеттік квази мемлекеттік секторларда мемлекеттік қызметтерде бұл жаңағы президенттің жақын жуықтарының жұмыс жасауы бұл үлкен асырап жаңағы қызметті асырап пайдаланушылыққа әкелуі мүмкін. Бұл осы конституцияға референдуммен кіріп кететін болса, келесі сайланған, мысалы екі ақ рет сайланады деді ғой президент, келесі сайланған президенттерде де қалатыны ол енді қайта қайта референдум жасап өзгерте бермейтін шығар, осы қалатыны сол көңілге қуаныш ұялатады. Сейчас определенная часть населения однозначно, наверное, задастся таким вопросом, а как стать, да, членом общественного совета? Давайте вот этот момент тоже проговорим. Активная позиция человека должна быть. И, естественно, должна быть общественная работа, ему должно приносить. Он должен понимать, из того, что он там выговаривать из-за того, что какого-то действия, общественно полезное действие должно быть. Если от этого нет общественно полезного действия, то тогда какой смысл в этом находиться, да? Угу. И я так думаю, что должны прийти люди четкими определенными знаниями и определенными практиками, чтобы на практике уже получить и передать подрастающему поколению свои навыки. Вопрос в том, что знания нужно получать, и плюс этими знаниями нужно делиться. Нельзя задерживать эти знания в себе. Да, и почему задаю этот вопрос? Потому что мы тоже как бы, да, замечаем такие случаи, когда человек сидит, просто смотрит телевизор, допустим, и выкрикивает, допустим, это не то делают, то неправильно делают. Диванные крыски их называют. Вот, да. Вы знаете, я считаю, что вот эти поправки по депутатам, по смешанной системе выборности, да, это как раз-таки определить новых лидеров. Это вот новые лидеры. И знаете, люди с активной гражданской позицией, вот это как раз вот сейчас зеленый свет светофора. Если депутаты, у тебя... мне кажется, станут более активными. А вы знаете, депутаты вынуждены будут стать активными, потому что их избиратель может отозвать. Вот с какого района они шли, их могут просто отозвать. Межпартийная конкуренция, о которой я говорил, она же как раз подстегнет, например, когда есть только одна партия, она партия власти, то, естественно, всем остальным партиям, ну, достаточно сложно конкурировать. И она административно управляемая. Да, и она административно управляемая, и все понимают, что вот есть определенный порядок, ты должен по этому порядку двигаться. А когда будет много партий, и они будут между собой конкурировать, то тогда как раз-таки вот молодежь может быть более глубоко вовлечена. Потому что сейчас молодежь, например, не хочет идти в партию власти, что-то их не устраивает. И тогда она остается на улице, ну, никем, так сказать, ну, ни с кем, да. И она не знает, куда деть свои идеи и деть свою энергию. А когда будут вот такие партии, которые будут их конкурировать друг с другом, каждый имеет шанс, что вот, вот эти ребята, они могут попасть в общественный совет, там, в депутат или еще что-то, то тогда и этим, и этой молодежи вовлеченной будет интересно. И вот это за счет межпартийной конкуренции будет, в конце концов, всем пользы. И здесь нет административного ресурса как раз. Почему? Потому что вот в этих поправках там написано, президент не является членом партии, то есть таким области и вот эти все... Все люди во власти, они не являются членами партии. Вот больше свободы, это, да, для, да, самореализации. Это серьезные изменения для вот этой межпартийной конкуренции. И вот то, о чем вы как раз говорили, что чтобы вовлечены были те, кто хотят заниматься общественной деятельностью, они были, нашли свою подходящую партию, нашли свое место.
Нашли своих единомышленников. Андрей, я еще продолжу. Да, вот вы сказали по поводу общественного совета. Вы знаете, вот в общественном совете нас 30 человек в области. И представлены все партии, молодежь, национально-культурные центры. То есть все разные. И при этом я хочу сказать, молодежь очень активная. Это бизнесмены, которые сделали себе имя, в смысле, заработали определенное количество денег, и сейчас они хотят быть полезны государству. Вы знаете, вот это мне нравится. И это очень отрадно, что вот есть время, когда они зарабатывали деньги, а сейчас они хотят быть полезны государству. И это хороший тренд для вот молодежи. А есть не только бизнесмены, а есть, допустим... Да, есть простые. По этому поводу дополнение. В районном маслихате 100% люди независимые от партии в новых выборах. В городском маслихате, в городе Ахтюбе, 100% независимые люди. Потому что мы, мажоритарная система будет. Да, мажоритарная система, выборов. Реально. Да. Кудеев имеет в обществе свой авторитет, вес. За он него идет. Голосует. Да. Я имею в обществе авторитет, за меня голосует. Да. 50% областного маслихата то же самое. Если человеку, у него есть возможность и выдвинуться, если его узнают, и узнаваемость большая, и его программа нравится населению, они голосуют за него, и 30% мажлиса парламента. Ну, вот тут праймерис, к примеру, да? Вот мы же видели, были очень активные, которые там, ну, оказались... Праймерис закончился, и активность тоже закончилась. Поэтому вот эта система, она как раз-таки даст возможность выявить лидеров. И, то есть, получается, и в районе, и в городе, и в области. Надеемся, это будут надеемся. Лидеры. Время покажет. Ахрап Хаусек, Умбитхан Хуандуғлы. Ана... жер мәселесіне келді. Айтқыңыз келетін бір ой бар сияқты. Мәселен, өңірлерде, Ақтөбеге қарасты өңірлерде қаншама жерлер бір адамдардың иелігінде атын атап затын түсірмей қояқ, бірақ дей тұрғанмен игерілмей келе жатыр. Мүмкін бұл жерде мемлекеттің бақылауында дегенде осындай дүниелерді айтқысы келген болар. Әрине, ол да бар. Мына жер мәселесіне келген кезде ең бірінші бұл халықтың мүддесі қай уақытта. Бұл тарихтан дәлелденген нәрсе. Кешегі Әлихан Бөкейхановтардан соған үлкен қызмет етті. Ендігі алдағы уақытта жаңағы ертең осы жер мәселесіне қатысты тыңдаулар болуы мүмкін жаңағы кеңестерде. Кәдімгі халық өзінің жаңа шетін адамын шығару керек. Соған біздің халық дайын болу керек. Жастар өте белсенді және сұрақтары андай біз ойламаған сұрақтарды қояды. Өйткені тәжірибесі дебат деген платформалар бар да, содан олар немесе ораторлық мәдениетті үйренген жастар өте көп. Біз студенттермен кездескенде олар 18-ге толғандардың бәрі де өте қызығушылықпен қатысқысы келеді. Себебі алдыңғы референдумге ешқайсы қатысып көрмеген. Енді біз қарапайым жалпақ тілмен түсіндіреміз. Референдумның түпкі мағынасы ол сенен сұрау. Сен келісесің ба, келіспейсің ба? Басқаша біздің тілмен айтқанда. Енді соны жауап беруге адамдар деген жаңағы мысалы, мына осы жерде біз саяси сұрақтарға жауап бердік қой. Олар деген андай бір фантастикалық бір ұсыныстар айта береді да, бірақ оның бәрін де біз тіркеп, жазып және Таттыгүл апамыз айтқандай, орталыққа жібереміз. Жастар өте белсенді. Біз мына жерде мемлекеттік бір лауазымның өкілі емеспіз. Біз қоғамдық ұйымның мүшесі ретінде осы штабқа ендік өз еркімізбен. Бұл жерде сол бір қоғамдық топтың өкілі ретінде ой пікірімізді айтып келатырмыз. Мына жерде штабта, облыстық штабта, міне жеке айта кетейін, барлық ой бір жерден шыға береді деп айта бермеймін. Әртүрлі пікір таластар болады. Біз дәл кеше ғана облыс әкімімен кездескенде көптеген сұрақтар қойылды. Осылай бағытымызды дұрыстап түзетіп отыру керек деген ол кісі бәрін де қолдаймын деді. Себебі қазіргі президенттің тапсырмасы бар. Осы сайлау басқаларына қарағанда максимально әділ өту керек, ертен артынан сөз келмейтіндей. Бұлай болып қалды, немесе біреу деген бір нәтиже үшін жарысты бір билік өкілдері деп. Шынымен де халықтың үні қандай, соны білгісі келеді. Енді арғартай қалай болатын, енді тарих көрсетер. Мұхтар Орынбасарұлы, шынымен де ата заңымызда тіл мәселесінің айтылмай қалуы не себептен? 7-ші баптың 2-ші тармағына соның ішінде өзгерсен бе қалды халық күткен. Бұл жаңа ғана Таттыгүл ханым айтып кетті ғой. Бұл мәселе әлі де өзекті. Қазір әлеуметтік желіде ұсыныстарды беріп отырмыз. Халықтың үні естілді. Енді
алда уақытта заңға өзгеріс енгізгенде бұл мәселе қаралады. Қазір енді біз ойлаймыз, яғни 33 баптың ішінде ар жағында заң қабылданды, 20-ден астам заң өзгеріс. Сол кезде бұл мәселе шешіледі. Яғни оған қазір бір аяқ астынан үлкен дау шығарудың қажеті жоқ. Бірақ халықтың оны жетті деп білеміз. Себебі қаншама ұсыныстар берілді осы мәселеге байланысты. Тіл мәртебесінің көтерілуіне ата заңдағы заңның өзгерісі ғана себеп бола ма? Мүмкін басқалай техникалық дүниелерді өмірге әкелуіміз керек шығар. Заң керек қой. Себебі бұл көптен айтылып жатқан 30 жыл бойы мәселе. Уақыты келді. Бұл шешіледі деп ойлаймыз, үміттенеміз. Және әрине Қазақстан Республикасының әр азаматының белсенділігі де қажет. Себебі біз тілді тұтынбайтын болсақ, тілді ғылым тіліне айналдырмайтын болсақ, тілді бизнес тіліне айналдырмайтын болсақ, ол қайда мемлекет тілі болады? Оған әр азаматтың белсенділігі қажет деп есептейміз. Жұлдыз Қазиханқызы, сіздің пікіріңізді білейікші. Осы тіл мәселесіне келгенде шалпақ жұрт көп нәрсені біз Қазақстан көп ұлтты мемлекетпіз ғой деп жай жаба салады. Ал ата заңымызда ұйымдарлы мемлекет екенімізді көрсеткен біздің. Жалпы жаңағы айтқан сияқты бізде біздегі ең маңызды екі сұрақ сол жер мен тіл ғой. Енді жер қазіргі уақытта референдумға еніп отыр. Бұл тіл мәселесі, тіл саясаты жалпы ол оңай бір күнде өзгере саласатын саясат емес. Мысалы, біздің 30 жылда жұмыс жүргізілмейді деп те айта алмаймыз. Себебі, мысалы, мен Мед университетте қазір сабақ берем. Ол жердегі оқытушылар, менің бұрын жұмыс жасаған оқытушылар айтады, 91-ші жылы бізде алғаш қазақ тілі кафедрасы ашылған кезде 6 поток студент болатын болса, соның 5 потогы орыс группада оқыды. Себебі медицина қазақша сөйлей алған жоқ, еңбектер болған жоқ ғылыми, соған байланысты 5 поток орыс группасы, 1 поток қана қазақ группасы болды. Ал қазіргі таңда керісінше 6 потоктың 5 потогы қазақ группасы, ал 1 потогы ғана орыс группасы. Яғни жылдармен алға жылжу болғанмен жаңағы біздің заңымызда тұрған ресми деген сөз, ресми тіл деген сөз көп адамдарға жаңағы кесірін келтіріп тұрғандай көрінеді. Дегенмен бұл олқылықтың орны толады деп ойлаймын. Себебі кеше өзімізде әлеуметтік желіде жариялады, Қазақстан Республикасының азаматы ретінде, депутат қана емес, азаматы ретінде сол ресми тіл деген жаңағы жолды алып тастауын талап етемін деп президентті белгілеп, қаншама қоғам белсенділері, қаншама интеллигенция өкілдері жазып жатыр. Жаңа айтайын білдіріп жатыр. Бұл жерде бұл қазіргі уақыттағы мажоритарлық жүйемен ертең мысалы мәжіліске баратын болады ғой. Бұл заң күшіне еніп, бұл қазіргі уақыттың өзінде халықтың арасында, қоғам белсенділерінің арасында өзге тілде сөйлейтін кәдімгідей алға жылжу байқалады. Себебі мен өзімнің айналамдағы қоғам белсенділерінің ішінен тез арада қазақ тілін үйрену керек. Біз мысалы мажоритарлық жүйемен мүмкін мәжіліске барып қалсам, маған міндетті түрде қазақ тілі керек деген, яғни мемлекеттік тілдің керек екенін енді сезініп жатады. Бірақ мен өткен жолда айтқандай, әрбір азамат алдымен өзінен бастау керек. Өзімізден бастағанда ғана бізге мемлекеттік тілде сөйлеуге ешкім тілімізге тұсау салып жатқан жоқ, ешкім қарсылық білдіріп жатқан жоқ, наразы болып жатқан жоқ. Тек қана өзіміздің тілімізде сөйлеу арқылы біз басқаларды да сөйлете аламыз. Мысалы, Америкаға барсаңыз, бір айдың ішінде ағылшын тіліне судай болып шығасыз. Дәл сол сияқты әрбір орысша сөйлейтін қазақстандықты біз қазақша сөйлетудің бір ғана жолы ол барлық қоғам болып жаппай қолға алу. Мысалы, кешегіде әлеуметтік желілерде фейк ақпарат тарап жатады. Мына жаңа қазақша бланк сұрап алыңыз, кімнің қазақша сөйлейтінін, қанша пайыз қазақша орысша сөйлейтінін біледі деп. Онымен айналысатын арнайы статистикалық агенттіктер бар ғой, білейін десе билік деймін. Мысалы, солтүстік Қазақстанның Петропавл облысының 2019 жылғы дерек бойынша 51% орыс ұлтының өкілдері. Енді осыдан кейін бізге Петропавлдың атын өзгерт дегеннің өзі, мысалы, ол бір саяси шиеленіске ұласып кетуі мүмкін. Осы тыныштығымызды бұзып алмаудың, тұрақтылығымызды бұзып алмаудың бірден бір көрінісі ол жаңағы ресми тілді алып тастау жаңағы конституциядан шығуына жаймен келу. Сол үшін солтүстік Қазақстанға жаңағы отбасымен көшіріп жатса, қазақтар көшпейді. Ал осы жерге келгенде мәселе өзімізге де келіп тіреледі. Сондықтан бұл жерде екі жақты қарау керек, және де арбада сынбайтын, өгізде өлмейтін жолды таңдау керек. Жақсы, бәріңіздің де айтарыңыз бар, пікірлеріңізді білдік, дей тұрғанмен ойларымыз бір тараптан шықты деген ниеттемін. Сіздерге көп-көп рахмет, алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды, келесі кездескенше.